Сыңарым деп білгесін бір өзіңді. Құрметті ағайын туыс, бауырлар, нағашылар, жиен бөлелер, құда жекжат, құрбы құрдас, дос жаран, көршілер. Сіздерді ұлымыз Мұхаммед Әли мен келініміз Ақтілектің үйлену тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2023 жылдың 27 тамыз күні сағат 19.00-де бет ашар, 20.00-де үлкен тойымыз. Билеген қызды. Мекен жайымыз: Қайтпас бір Көшерова көшесі, 8/6, Гранд Нарлен Холл мейрамханасы. Елге күймеме. Той иелері: Бексейіт Қалампыр. Қайтсем де саған үйленем. Тойымыздың қадірлі қонағы.